Сәлем балалар, жаратылыстану 2 сынып тақырыбы 1 сабақ. Әлемдегі барлық жаңалықты қайдан білуге болады? Суреттерге қара, мына адамдар немен айналысып жатыр? Суретке не орды? Суретте балалар әртүрлі ойыншықтармен топырақ алаңда ойнап отыр. Балалар топырақта ойнау арқылы өз зейіндерін ашады. Қандай ойыншықпен ыңғайлы, немен қызығырақ деген секілді сұрақтарға жауап алады. Бұл суретте екінші ер бала лупаның көмегімен алманы бақылап тұр. Ал бала лупамен көру үшін мұның сыртында қандай нәрселер бар екенін аңғарады. Үшінші, зерттеушілер зертханада тәжірибе жүргізіп жатыр. Ортақ нәрсеге келетін болсақ, олар бақылау жүргізуде. Ал зерттеушілер өздеріне берілген жұмысты жауапкершілікпен жасап, жаңалықтар ашады. Ғылымда үнемі жаңалықтар ашылады. Сен теледидар көріп, компьютерде жұмыс істеп, телефонмен хабарласа аласың. Ғаламшарымыздың кез келген жеріне ұшасың. Қазіргі өмірді ғылыми жеткізусіз елестету қиын. Бұл зерттеуші ғалымдардың үлкен еңбегінің нәтижесі. Зерттеуші табиғатты зерттеумен айналысып, жаңалық ашатын адам. Зерттеуші ғалымның бойында қандай қасиеттер болу керек? Білімпаздық, зейінділік, төзімділік, байқампаздық, ұқыптылық және жауапкершілік. Зерттеуші ғалым бойындағы білімпаздық деген не екен? Зерттеуші өз саласына тек терең білімге ие болу керек. Ол тек фактілер ғана қоймай, оларды талдап байланыстырады. Зейінділік – бұл зерттеуші ұсақ-түйекке мұқият назар аудара білу. Төзімділік – ғылыми зерттеулер көбінесе ұзақ уақытта қайталанатын әрекеттер талап етеді. Жауапкершілік – бұл зерттеушінің өз жұмысына, оның нәтижесінде және әдептілікке адал болу. Ұқыптылық – бұл зерттеушінің жұмысты тәртіпті, жүйелі, мұқият орындауы. Ал байқампаздық – бұл зерттеушінің айналадағы құбылыстарға, деректерге, эксперименттік нәтижелерге ерекше назар аударып, олардағы заңдылықтар мен айырмашылықтарды көре білу қабілеті. Дамыту қажет нені? Мен өте шыдамсызбын. Бір бастаған ісімді соңына дейін апара бермеймін. Жұмысым алға баспай жатса, тез ашыламын. Сол себепті маған төзімділік пен шыдамдылық қасиеттерімді дамыту керек дейді. Ғылыми зерттеушінің бойына маңызды қасиеттер болу керек. Ол оның жұмысын табысты болуына ықпал етеді. Қызығушылық пен ізденімпаздық зерттеуші жаңа білімге және белгісізді зерттеуге деген ниет болу керек. Сыни ойлау қабілеті, алынған ақпарат талдап, оның дұрыстығын бағалай білу. Талдау қабілеті, күрделі деректерді жүйелеп, олардың арасындағы байланысты анықтай білу. Нақтылық пен мұқияттылық зерттеу барысында барлық деректі жинақтап өңдеу. Шыдамдылық пен табандылық ғылыми зерттеуді ұзақ уақытты талап етеді. Проблемаларды шешу қабілеті зерттеу барысында туындаған кедергілерді немесе күтпеген мәселені шешу. Коммуникациялық дағды өз зерттеулерінің нәтижелерін басқаларға түсінікті етіп жеткізе білу. Ашық және объективтілік зерттеуші өз болжамына емес, тек қана деректерге сүйеніп жұмыс жасау керек. Ал ұйымдастырушылық зерттеу процесін тиімді жоспарлап, уақытты және ресурстарды дұрыс басқара білуі тиіс. Үшінші, Айсұлу мен Қуанышқа осы зерттеулерді жүргізу үшін қандай қасиеттер керек? Айсұлуға тәжірибе жасау үшін өте құтты, мұқият болу керек. Себебі зертханада жұмыс атқару тиянақтылық талап етеді екен. Ыдыстарды таза ұстау керек, әрбір іске жауапкершілікпен қарау. Ал Қуанышқа бақылау жасаған уақытта зейінділік пен байқампаздылық керек. Себебі бақылау тәжірибе жұмыстарында әрбір көзбен көрген нәрсені қағазға жазғанда ештеңені ұмытпау керек. Сенің бойында зерттеуші қандай қасиеттер бар дейді. Бұл жерде жауапкершілік, білімпаздық, ұқыптылық бар деп жауап береді екен. Адам жаңа білімді басқа да ақпарат көздерінен алуы мүмкін. Төртінші, схема бойынша барлық ақпарат көзі туралы әңгіме. Схеманы өз мысалдарымен толықтыру. Ақпаратты қайдан алады? Басқа бөтен адамдардан, өзіңнен аласың, интернеттен, кітаптардан, тәжірибелерден бақылаулар және біздің алатын тағы да нелер екен? Телефоннан, теледидардан алуға болады екен. Оқушылар табиғатта құбылыстар мен процестерге қатысты бақылаулар мен тәжірибе жүргізу үшін әртүрлі ақпарат көздерін пайдаланады. Атап айтқанда, басқа адамдар мен мұғалімдер, ата-аналар, ғалымдар жеке тәжірибеден, интернеттен, кітаптардан ақпарат алу өте маңызды. Деректі фильм мен табиғат құбылыстарын көрнекі түрде көрсетеді. Сонымен қатар университет пен ғылыми мекемелердің ашық лекциялар мен ресурстары, даналық зерттеулер мен экскурсиялар, ғылыми конференция мен семинарлар, мобильді қосымшалар, тағы басқалары. Бұл ақпарат көздерін пайдалану үшін оқушыларға табиғаттағы құбылыстар мен процестерді тереңірек түсінуге және зерттеуге
табысты жүргізуге көмектеседі екен. Кез келген зат ақпарат көзі болуы мүмкін. Мына заттардан қандай ақпарат алуға болады? Бірінші, жапырақтан алатын ақпаратымыз оның пішінін, түсі, мөлшері, құрылымы, өсімдік қандай түрге жататынын анықтау. Ал екіншісі ғарыш. Бұл өмір үшін маңызды. Спутниктер бұлт қозғалысын, жауын-шашын деңгейін, мұхит температурасын, мұз қабатының өзгеруін бақылап, ауа райы болжамын жасауға және климаттың өзгеруін зерттеуге көмектеседі. Жол көлік оқиғалары, олардың себептері, мысалы жылдамдықты асыру, жол ережесін бұзу, тағы басқа, орын алған жерлерде жарақат алған, тағы басқа сан туралы деректер жиналады екен. Ал екіншісінде арадан алынатын ақпарат аралардың саны мен денсаулығы қоршаған ортаның экожүйенің денсаулығын көрсеткіші болып табылады. Аралардың ұя ішінде ұйымдасқан өмірі, олардың биі арқылы азық көздері туралы ақпарат алмасуы, патшайым ара, жұмысшы аралар, еркек аралар өте қызықты зерттеу нысаны болып табылады. Шоқан Уәлиханов туралы ақпаратпен таныс, оның ұлы ғалым болуына қандай қасиеттер көмектеседі? Яғни өздерінің кітапта берілген ақпаратты оқып аласыңдар балалар, сен білесің міне. Шоқан Уәлихановтың бойында зеректік пен білімге құштарлық болды. Ізденімпаздық пен зерттеушілік болды. Ол сонымен қатар орыс, француз, неміс тілдерін өте жақсы меңгерген. Оның алғашқы ауыз әдебиетіне Манас эпосын алғашқы болып ғылыми талдау жасалған. Сонымен қатар сурет салу өнері де бар екен. Ол халық өмірін, тұрмысын, табиғат көрініс сурет арқылы бейнеленген. Ол оның байқағыштығын, талғамын көрсетеді. Бұл қасиеттер Шоқан Уәлихановтың қысқа ғұмырында ұшан теңіз ғылыми мұра қалдыруына және қазақ халқының тарихындағы жарқын тұлғалардың бірі болып себеп болды. Өзіңді тексер деген айдар бойынша балалар, зерттеуші деп кімді айтамыз, зерттеушіге қандай қасиеттер тән, сен күнделікті қандай ақпарат көздерін пайдаланасың деген қорытындыда зерттеуші деген біз жаңа нәрсені білуге құмар, қоршаған ортаны бақылап, түрлі сұрақтарға жауап іздейтін адам. Оның бойында қандай қасиеттер? Білімге құмарлық, төзімділік, еңбекқорлық, мұқияттылық, шыншылдық. Ал сен күнделікті өмірде қандай ақпарат көздерін пайдаланасың? Кітаптар мен энциклопедиялар, ғаламтор, яғни интернет, теледидар, адамдар, мұғалімдер мен ата-аналар, жеке бақылау. Балалар, бүгін біз сабағымызда зерттеуші деген сұраққа жауап бердік. Сабақ аяқталды.